Құрметті көрермен, таңғы студияның төрінде біздің көптен күткен, шын мәнде көптен күткен қонағымыз келіп жайғасты. Әнші, композитор Ұшқын Жамалбек. Ұшқын, ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Масканы шешсе болады? Бола ма, болды. Ұшқын, енді көптен күткенде бекер айтқан жоқ, шын мәнде біз өзіміз, біздің ұжым, сен өзіңді ұзақ күтті. Енді қолың тимеді соған қараған кезде, қанша шақырту жібердік, қол тимеді соған қарағанда жұмыс қызу үстінде. Енді біріншіден ассалаумағалейкум алейкум баршаларыңызға, көргеніме өте қуаныштымын, бірақ жүздеріңізге. Бірақ енді жұмыс басты қатты келмей қоятындай ондай адам емес, біз бірақ жақында ғана бір сұхбатта болып қайттық. Берісін айтқан кезде енді жалпы осы Алматы теле арнасымен тығыз байланыстамыз. Жақында ғана жарық көрген сіздерде Есіктер деген сериал болды ғой. Өнер қырандары түсірілген осы Алматы каналынан көрсетті, мықты елдің көрілміне айналды. Сол сериалда жұмыс жасадық. Дей тұрғанмен енді алшақ емеспіз, бірақ келмегелі біраз болып сағынып қалды өздеріңізді. Бізде сағынып қалды. Көргенімізге өте қуаныштымыз. Жалпы Ұшқын, сіздің ән қоржыныңызда патриоттық әндер өте көп. Отанға деген махаббаттың белгісі неден байқалады жалпы? Және де қазіргі жастардың отанға деген махаббаты, рухы қандай деңгейде деп ойлайсыз? Отанға деген махаббат енді жалпы өзім мен музыкант болғаннан кейін, музыка тілімен айтатын болсам, көбінде патриоттық ән жазып жүргеннен кейін енді көп адамға сондай елін жанды сондай көрінесің. Көбінде мен өзім ұлт жандымын, ұлтшыл емеспін. Сондықтан қазіргі мына білім, ғылым дамыған заманда отанды сүйеу, елді сүйеу, ол сен тіліңе деген құрмет, сосын адам өзін сыйлау деген құрметті. Сен өзіңді сыйласаң, басқа да сені сыйлайды. Жақсы сөз бар ғой, жаңа халқың солай болса, басшың солай дейді. Сондықтан халық, ауызбіршілік, тату, татты, бір-бірімен деген сондай, бір-бірін жақсы жағына түсіне салу, бір дүние ойласа да жақсы жағынан білу, қоғамда қандай дүние болса сабыр сақтап жақсы жағынан білу, бұл отанға деген үлкен сүйіспеншілік деп ойлаймын мен өз басым. Сондықтан әрбір ән жазу барысында, әрбір шығарма тудыру барысында мен көбінде осы халықтың жүрегінің бір жылылығын пайдаланамын да. Жылы халықтың жүрегінен шыққан осында елді сүйетін, осында тау табиғатымызды керемет көркем, әсем аруларымызды, атпал жігіттерімізді, ақсақал аталарымыз бен ақсамайын аналарымызды көз алдыма елестеп жазған кезде жақсы дүние шығады деп мен өзім солай кесіп айта аламын. Бәрекелді, керемет. Енді бүгін мейрам. Енді жаңағы біздің осы азаматтарымызды, қазақ елін құттықтаймыз. Ұлы Отан соғысы, жеңіс күні құтты болсын дейміз. Енді жаңа біз осы бағдарлама барысында айтып жатырмыз. Жалпы үшін қазіргі таңдағы енді соғыстың бетаулақ болсын. Алла сақтасын. Бірақ қазіргі таңда осы әскерге бармайтын азаматтар, жастар көбейіп бара жатыр. Бұл ненің белгісі, не себепті деп ойлайсың? Енді себептер көп қой қазір. Өйткені біріншісінен айтып келсек, қазір көп адамдар оқуға, оқу байланысымен, сосын қазір ерте үйлену байланысымен сол әскерге бару кезеңінде бара алмай қалатын себептер. Өйткені қазір қоғам ондай талап етіп атқан жоқ. Әскерге бару, осы әскерге міндет түрде бару керек. Тек әскерге бару деген военный билет, бір жерге жұмыс тұрсаң ғана қажет деген сондай бізде көзқарас қалыптасып қалғанда, сондықтан бізде ондай бір талап етіп атпағаннан кейін халықтың да осы әскерге бару менің борышым деген нәрсе шкаласы былайша айтқан кезде төмендеп кетті деп ойлаймын өз көзқарасым. Ұшқын, енді жеңіс күні осы мереке сіз үшін қандай мереке? Бұл мерекені қалай қарсы аласыз? Сізге бір арнайы бір ерекшеліктер бар шығар деген сияқты. Енді мен жеңіс күнінде әрине, өйткені ол еліміздің, жеріміздің осы бір атап ауыз толтырып айтатын бір жеңіс күні, осы СНГ көлемінде бірігіп сонда бір жеңіске жеткен күні болғандықтан, әрине еліміздің атап өтіп жатқан мерекесі болғандықтан бірдей туысқандарымыз, жақындарымызды, одан кейін өзіміздің жаңағындай тәрбиесін алып сол кісілердің жолын көздеп жүрген сондай сол соғысқа қатысып сол кездерде сондай қоғамның сондай бір тұспалдарын көрген ағаларымыз бар ғой, көбінде жанында отырғың келеді, жаңағындай қазақша айтқан кезде шапанның етегіне оралу деген сөз бар ғой қазақта. Сондай кісілерді міндетті түрде телефонмен хабарласып, ұялы телефонмен хабарласып сол кісілерді осы ұлы жеңіс күнімен құттықтаймын. Сосын өзінің әлеуметтік желіңде осы елімізді
бізді ұлы жеңіс күнімен құттықтау деген сияқты, сондай елмен бірге салт-дәстүрді өтеміз, бірақ айшықты осы жеңіс күнімен елден бөлік тойлаймын деген менде ештеңе ондай жоқ. Керемет, анау біз кішкентай кезімізде аталарымыздың, апаларымыздың сол соғыс майданында болған бір оқиғалар жайлы көп әңгіме естейтін. Иә, мейғанда сол өте қызық. Иә, сол қызық болатын. Енді өзің сонда әңгімелер естіп өскен шығарсың. Жалпы сенің отбасыңда осы соғысқа қатысқан ардагер ата-апаларың бар ма? Әңгімелерін естіп пе? Иә, бізде басқа жаңағы менің өз ата-апаларымда ондай жоқ екен. Өйткені мен 2007 жылы осы қазақ отанға оралған азаматпын. Біздің ата-бабаларымыз со жақта өскен, мынау Іле өңірінде, Жетісу өңірінде өскен. Ол кісілер сол жақтағы, сол замандағы, сол соғыс кезінде, сол замандағы, енді соғыс деген бір қоғамның бір шиеленісі ғой, сол заманда көрген кісілер. Ал мына жаққа келген кезде мен үлкен аталарымыз, үлкен апаларымыз осы жақтағы қарт, сол кісілердің аузынан мен көп нәрсе естігенді қаладым. Өйткені маған тарих жақсы көрдім. Өйткені қандай болды? Өйткені соғыс деген бұл адамның өзін ұмытатын кезеңі ғой. Былайша айтқан кезде өзін ұмытатын. Ол тек қана бір ақ мүде, мың адамда бір мүде дегендей. Сондықтан көп аталарымыздың, апаларымыздың, ағаларымыздың аузынан естіген кезде сен өзің айтпақшыдай, Алла бетін арғылсын, бірақ өте аянышты, өте сондай бір жан түршігерлік, сондай бір керемет адамның рухын оятатын сондай бір кезең болғаны біз үшін өте сондай бір шарт деп ойлаймын. Сабақ, иә. Жалпы біздің жастарымызға осындай жаңағы оқиғаларды, осындай әңгімелерді жиі айтып тұру керек, біздің тәуелсіздігіміз бізге қалай келгені құнығандай. Құрметті көрермен, енді біз Ұшқынның шығармашылығы жайлы әңгімемізді ары қарай жарнамадан кейін жалғастырамыз, алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, таңғы студия жұмысын ары қарай жалғастырады. Бүгін біздің құтты қонағымыз әнші-композитор Ұшқын Жамалбек. Қайтадан қайырлы таң дейміз. Қайырлы таң, ассалаумағалейкум. Енді бүгін мейрам. Енді дәл осы сәтті пайдалана отырып, біз Алматы арнасының көрермендерін мейраммен құттықтап жіберсек болады. Ұшқын, тілек болса. Біріншіден еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осы келіп жеткен мереке баршаларымызға құт болсын. Елімізде тек білімді, дарынды, жаңашыл көзқарастағы жастарымыз, сондай еліміздің тұрғындары көбейе берсін. Ауызбіршілігіміз мықты болсын. Әумин. Әумин, рахмет. Айтқаның келсін, әумин. Ұшқын мырза, жалпы өз буыныңыздағы ер азаматтар дейміз ба, замандастарыңыздың әндерінен кімді сүйіп тыңдайсыз осы біздің қазақ эстрадасынан? Мен мына бір әншіні сүйіп тыңдайтын ондай әншім жоқ мен негізі. Енді шығармашылық адам болғаннан кейін, енді біз кішкене кезде айтайық, бала кезде сол Мейрамбек ағаларымызды, сол Батырхан Шүкен ағамызды жақсы тыңдап өстік. Әндерін, жалпы өзім жаңағы осы музыкаға жақын болғаннан кейін сол кісілердің әндерін, жаңағы Арон Жоқ-кісін қайталап, Мейрамбек ағаларымыздың жаңағы әннің ішіне домбыраны қандай музыка, қандай тілмен кіргізетінін сондай нәрселерін көріп өстік, сол кісілердің әндерін тыңдадық. Ал енді қазіргі әріптестерім ішінде жақсы әндерді тыңдаймын, бірақ бөліп жармаймын. Көзге түсерлік. Иә, бөліп жармаймын. Енді көп қой, қайсысын айта береміз. Қайсысын. Альбинаны жақсы тыңдаймын. Рахмет, біз де сені тыңдаймыз. Бірақ шын мәнінде біз сені тыңдаймыз, отбасымен бірге тыңдаймыз. Енді біз сені тыңдаған себебіміз сенің мынау стилің ұнайды біздің отбасымызға. Стилің, бір жаңағы рухты әндерің, бір қазақтың тарихының иісі сезілетін, дәмі сезілетін өзіңнің бір өнеріңнің осындай бір ерекше белгілері бар. Енді Ұшқын, қазіргі таңда осы өнеріңді сен қандай бағытта? Иә, қай бағытта дамытып жатырсыз? Енді анау бір кездері мындай болды, бір жақсы бір осында осы нәрсеге өзім бір топшысын түйіп едім. Адам өз бір кездері бой өседі екен, одан кейін барып жаннан өседі екен ғой. Қазір енді біз жаннан өсіп жатқан сияқтымын да. Өйткені кең көлемде адам өзін ойламау керек. Мысалға осы мен осы мәлім мөлшерде ән шығаруым керек, я мәлім мөлшерде осы дүние шығаруым керек, ол болу керек. Бірақ адам үлкен жағынан мен бәлем болашақта мен қандай дүние қалам, қалай тарихта қалам деген сияқты сондай бір өзім көзқараспен қазір енді шетелге шығу бір мақсатым болып жүр. Сол жақтан бір шақыртулар түсіріп жатыр кино саласында. Одан кейін қазір мен бағытымда сан салалы бағыт қой. Соның ішінде осы этнолық жанр ғой, этно өнері. Осыны мен заманауи тілмен ұштастырып, заманауи бағытта балалардың әуендерін, балалардың осы
құштарлығы артатын өзіміздің каналдарымыз көп қой. Сонда дүниелерге қазір барынша көңіл бөліп жатырмын. Өткені жақындағаны мектеп аштым. Қаншама жүзден асып балаларымыз тәрбиеленіп жатыр. Оларға да біз қандай деңгейде білім беруіміз керек? Мысалы, олар осы біздің жүрген жолымыз бен емес, оларда бір тың жол болу керек. Қазір енді қоғам барған сайын өсіп бара жатыр. Олардың алдынан кездесетін нәрселер қалай болу керек? Соған бағытталып дүниелер жазып, жалпы өзіміз қазір дегенде бұрынға қарағанда қазір фанаттарымыз жайында кішкентай балалар көп жақсы көреді. Өйткені балалардың мультфильмдері болсын, сондай дүниелер жазып отқаннан кейін осы этностильде балалар соны жақсы қабылдап жатыр. Соған қазір менің бір қызығушылығым соған артып жатыр. Одан кейін де сол шетелден бір ұсыныстар болып жатыр. Балалар фильміне осы өзіміздің ұлттық аспаптарымызбен солардың әндеріне саундтрек жазып, киноларына, ұлттық нақышта. Сондай дүниелермен бір барыс келістер болып жатыр. Жалпы көп айта берсек, бауыржан, көп дүниелер істеліп жатыр. Құдай қаласа енді алда. Қазақ әні бүкіл әлемге таныла берсін. Ал сіз де әнші осы бетке ұстар болып, біздің жас өспірімдерге бір үлгі болсын. Енді болашаққа көз жүгіртсек, жалпы өзіңіз айтыңыз, болашақта осылай болса екен деп, енді 30-40 жылдан соң біздің қазақ халқы қандай ән тыңдайды деп ойлайсыз? Оны айта алмаймын. Сіз өзіңіз әншісіз ғой, қарашы, әншілік өнерден алыс емеспіз ғой, жалпы үшеуміздеш. Болашақта біз білмеген бақыт болуы мүмкін. Бірақ нәрсе айтылам, біз мысалға ақан сері аталарымыздан келе жатқан бір қазақи иірім деген бар ғой, мысалға қазақи әуен. Ол нәрсе өшпейді ол. Ол қашан қазақ-қазақ болып қалғанша өшпейді, бірақ стильдер өзгеріп тұрады. Заманауи, мысалға түрлі поп стильде R&B, рэп келуі мүмкін ертеңгі күні 40-30 жылдан кейін бар ғой. Біздің Досмұқасан ағаларымыздың ана айтқан нәрсе сол кезде хит болуы мүмкін. Ана бір мусорный звуктар хит болуы мүмкін. Қазір мынандай бүкіл заттармен жасайтын нәрселер хит болуы мүмкін. Музыка аранжировка деген мүлдем қалуы мүмкін. Адам дауыстарымен аранжировка жасалуы мүмкін. Білмейміз ғой. Тамақ ішіп отырып музыка сол қоғам дамып жатыр ғой. Сондықтан менің бір өзімнің нем қоғамның осындай дамуынан қалмау мақсатым. Ертең күні енді Алланың берген жасын жасаймын, сол кезде де сол замандағы жастардың дүниесімен мен бірігіп отыруым керек та, олардан да озып тұруым керек деген сияқты өзіме мақсат қоямын да, қалмау керек. Негізі дұрыс айтасың, бұл енді өте қалайсың, бұл бір оңай іс емес, өйткені заман өзі қарқынды дамып келе жатыр. Заманның артынан үлгерудің өзі бір үлкен жетістік. Сол себепті барлығымызда әрқашанда осы жетістігімізден таймай, заманның өзгерісіне сай өзімізде ілесіп, өзгеріп, өзімізден өзіміз жұмыс жасап, біз дами берейік дейміз. Құшқын Мұрза, сіз жалпы аранжировка жайлы айттыңыз. Енді әннің мәтініне келетін болса, қандай авторлармен жұмыс жасаған ұнатасыз? Мәтінге көп бір назар аударасыз ба, көңіл бөлесіз ба? Назар аударам. Мен қазіргі кездегі уақытта айтайын, өткен болашақ өтті. Алдағы келешекте де ойламай қойып, осы кезімізді ойлайық. Жалпы солай жұмыс жасаған дұрыс деп өзім ойлаймын. Қазір мен кезеңде өзім жоспарларым бұрынғы, мысалы Абай атамыз бар, біздің осы Машхур Жүсіп бар, қаншама тарихи тұлғалардың әуендеріне, мәтіндеріне әуен жазу маған қазір сондай болып жүр. Сол кісілерді оқып жүрмін мен. Ал қазіргі жас ақындарымыз жетерлік қой, бізде кәдімгідей саусақпен санап таусалмайсың ақындарымыз. Мықты, дарынды, сол кісілердің тұяғы деп айтайық, жолдары ашық болсын. Қазір менде бір басқыш сол кісілердің мәтіндеріне әуен жазып, сол кісілердікін жастарға. Менде мұндай арман бар, Абай атамыздың өлеңдері бар ғой, соны Құдай қаласа бәрін ән қылып жазу мақсатым болып жүр. Болашаққа бір таспа қылып, кейде оқымай қалады, таспа қылып тастап кету, жеңіл немен, жаңағыдай күшті қазақи әуенменен, мысалға ғалым таппай мақтанба, орын таппай баптанба деген сияқты қылып, балаларға мысалға сондай бір әуендерін сөйтіп жазып, бір болашаққа бір сондай тарих тастаған арман бар. Тек Абай атамыз емес, бүкіл қаншама біздің бауыржан өзіміз, қаншама Мәшһүр Жүсіп, Шәкәрім Құдайберді бар, қаншама аталарымыздың, қаншама мықты ғұламаларымыздың дүниелерін өзім музыкант ретінде солай қалдыру мақсатым бар. Сондықтан жаңағы жұлдыз айтпақшыдай, мәтін деген нәрсеге қазір мен со жағынан біраз фокус со жаққа қойып жүрмін қазір. Жоқ, мен ойымша бұл идея өте тамаша, себебі қазіргі жастардың екінің бірі мысалға кітапты ашып бетін оқымайды. Бірақ егер ол ән хит болып, егер ол барлық құлаққа сіңіп жатса, ол адам ол мәтінмен таныс болып, сөйтіп үйреніп жатып, тарихпен таныс болады. Мәселе дұрыс, бір жағын хит болудан үлкен нәрсе
аласың ғой, сен оқисың ғой. Иә. Оқығанды тоқисың ғой. Иә. Иә, бір мысалы біреу ақынның әнін жазсақ, соны сен бірінші күні көп әншілерде бар ғой, жаттамай бар, телефонға қарап айтады. Бір рет айтасың, екі рет айтасың, үшінші рет не болады? Жаттайсың. Ана қайталау, қайталайсың, қайталау өзің тағдырың айналады деген сияқты. Жаттай, жаттай, сөйтіп жаттап алсам деймін ғой. А, бәрекелді. Жақсы подход кетті. Жақсы подход, негізі жақсы подход енді біздің басқа да әншілеріміздің құлағына алтын сырға. Мінекей осындай, бұл жай ғана репертуармен жұмыс жасау емес. Бұл деген болашақ өзінің мына айналасындағы өзінің елінің жас ұрпақтарына берер бір өнегесі, бұл өзінің бір жаңағы үлесі. Қолтаңбаңызды қалды. Бір кірпіш. Бір кірпіш. Керемет. Бәрекелді. Ал біздің мерекелік шығарымға келіп, өйстіп әдемі сұхбат бергеніңізге үлкен рахмет сізге. Иә, көргеніңізге өте қуаныштымыз. Бектен көріне беріңіз, шетелді бағындырыңыз. Амин, амин. Сау, деніңіз сау болсын. Иә. Көп-көп рахмет, биік шыңдардан көре берейік, үш күн көргенімізге қуаныштымыз. Біздің студиямызға, біздің үйге жиі келіп тұр, сені көргенімізге әрқашан да біздің есігіміз ашық, өзіміз қуаныштымыз. Тегі мұқты мен қазақтың баласы Жау олыған жыртылмаған жағасы Ат үстінде ғұмыр кешкен бабасы Теуіп қалса темір үзіп кетеді бөдетін Қайсар туған мен қазақтың баласы Жаратқан ала панасы Бесігі байтақ таласы Алашым деп атанса Ешкімнің келмес шамасы Азаттығын қазақ туы Жаның жаласы, жыр термеден табылатын давасы Жанын берер барын берер ел үшін, жер үшін Сертке мұқты мен қазақтың баласы Топқа түссе тақым қысар анасы Тулап кезде тас түгітер тағасы Ел сенімін, ер сенімін ақтаған, сатпаған Отты жүрек мен қазақтың баласы Бесігі байтақ даласы Алашым деп атанса Ешкімнің келмес шамасы Азаттығын қазақтығы Қорғаған, қолғаған Танысаңдар мен қазақтың баласы Бесігі байтақ даласы Алашым деп атанса Ешкімнің келмес шамасы Азаттығын қазақтығын Қорғаған, толғаған Танысаңдар мен қазақтың баласы Жаратқан Алла панасы Бесігі байтақ даласы Алашым деп атанса Ешкімнің келмес шамасы